Жыл сайын мыңға жуық ата-ана өз құқығынан айырылады. Балаларын тастап кететін көкек аналар да көбейген. Әлеуметтік мамандар тапшы. Қарттар үйінде тұратын қариялардың саны көбейіп барады. Бұл туралы бүгін мәжіліс депутаттарының қатысуымен өткен онлайн конференцияда айтылды. Жиынға қатысушылар арасында қызу пікірталас болды. Бірі әлеуметтік мекемелерде талап жоғары, жалақы аз десе, енді біреулері проблемаларды айта бермей, оның алдын алу жолдарын қарастырғанды мұндай жағдайға душар болмас едік дейді. Мәжіліс депутаты Дариға Назарбаева айтуынша, өз ата-анасына аяушылық танытпаған балалары мен ондай жандарға көмектесуден бас тартқан туыстар үшін мемлекет қаржы төлеуге міндетті емес. Ал қарттардың қорына жиналған ақшаның 50-70%-ға жоғы үкіметке берілуі тиіс. Үкімет қарттарды сол әлеуметтік үйде асырайды. Киім, денсаулық жағдайы, тұратын жағдайы, тамақ жағдайы ол үкіметке бір талай шығын. Ал енді әрбір азамат өзінің пенсиясын алады. Пенсиясы өзінің жаңағы пенсиялық шотында банкта жиналып атады. Ал енді ертең кәрі адам ана дүниеге кеткенде, одан қалған жаңағы жинақтаған пенсиялардың бәрі сол кезде туысқандарлары келеді, балалары келеді, ақшасын алып кетеді. Біздің айтып атқанымыз олай болмау керек.